Я так рвнуся, аргара и жалгай, жалпа, мектеп психологтарның қызметі қандай, және олар кімдер? Студия қонағы Астана қаласы білім басқармасы психологиялық қолдау орталығы, психологиялық жұмыс бөлімінің басшысы Элеонора Қошаналиевамен бірге талқылаймыз. Қош келдіңіз, Элеонора ханым. Я жалпа, 5-11 сынып оқушылардың арасында ата-аналарына арналған, ата-ана мен бала арасындағы табысты қарым-қатынас атты семинар тренингінде өтіп жүр екенсіздер. Балалар психологиясын реттеу үшін алдымен ата-ана психологиясын реттеу керек пе? Жалпы тақырып өте актуалды. Негізі біз бір жылдың көлемінде осы тақырыпта Астана қаласының барлық мектептерінде, мемлекеттік мекемеде білім алушы барлық мектептерінде осы тақырып бойынша жұмыстар жүргізген болатынбыз. Сонда ата-аналардың барлығы негізі ең басты нәрсе ол педагогта да емес екен, өзінен басталатынын осы тренингтер арқылы байқайды адамдар. Себебі ата-ана мен бала арасындағы қыл көпір деп айтамыз ғой, көпір бұзылса, кез келген қарым-қатынасты құру ол қиынға соғады. Себебі баланың алтын ол отбасы. Отбасында қарым-қатынас қаншалықты жақсы болса, баланың өмірі табысты болатыны әрине байқалады. Иә, жаңа ғана тақырыпты жауап етіп бастап отырмыз. Мектеп психологтарының қызметі қандай деп? Жалпы мектеп психологтары ол жылдың басында, оқу жылының басында барлық оқушылардан, ата-аналарынан рұқсат қағазын алады. Мен психологпен жұмыс жасауға келісім беремін деген секілді. Яғни келісім берген күннен бастап мектеп психологтары жылдың басында диагностикалық жұмыстар жүргізеді, жылдың соңында диагностикалық жұмыстар жүргізеді. Ол жұмыс не үшін қажет? Баланың психикалық дамуын тексеру мақсатында. Балада ауытқу бар ма, өзгешіліктер бар ма, мінезінде, эмоциясында, яғни жалпы қарым-қатынасы қалай деген секілді осы мәселелер анықтау мақсатында мектеп психологтары диагностикалық жұмыстар жүргізеді. Сонымен қатар түзету дамыту жұмыстары, егер де мінез құлқында девиантты мінез құлқ деген ұғым бар, жалпы өз-өзін дұрыстай алмайтын, жаңағы эмоцияны басқара алмайтын балармен жұмыс жүргізіледі жалпы. Ағарту жұмыстары. Мектеп психолог тек қана оқушыға ғана мән бермейді, сонымен қатар мектеп ұстаздарына да, ұжымына да мән береді. Арнайы тренингтер өткізіледі, эмоционалдық күйін алдын алу мақсатында, немесе мотивациясын жоғарылау мақсатында, және ата-аналармен де тікелей қарым-қатынаста кеңестер беріп, баланың жеке жағдайына байланысты қызмет көрсетеді. Енді жаңа ата-ана деп айтып қалдыңыз ғой, жалпы осы бүгінгі күні ата-ана мен бала арасындағы қарым-қатынасты не жетіспейді сіздің ойыңызша? Уақыт жетіспейді, себебі екі ата-ана да көп жағдайда ақша табамын, баламды асыраймын, жақсы өмір сыйлаймын деген оймен барлық балалардан сұрақ қойған кезде ата-анамның махаббаты уақыты жетпейді. Маған сол нәрсе, сондай жауап қайтарады көп жағдайда балалар. Ол жағдайы жақсы, иә, ауқатты отбасынан шықса да, жоқ ол әлеуметтік жағдайы төмен болса да, барлық баладан сұрақ қойғанда маған ең басты ата-анамның махаббаты, зейіні, маған жұмыстан келгеннен кейін көңіл бөліп сөйлегені, менің өмірімде не болып жатқанын білгені ең маңызды деп осындай жауаптар қайтарады көп жағдайда. Өйткені қазір мен не үшін сұрап отырмын, осы қазір баланы қарапайым мектептегі баланы алайықшы, гаджетсіз елестету мүмкін емес. Жалпы компьютерде ойнауын доғаруды сұраған ата-анаға бала агрессивті түрде жауап береді. Сіздер мені жақсы көрмейсіздер, менің бұлай емін еркін отырғанымды қаламайсыздар деген секілді, не кедергі, мен кетем деген секілді, қазір солай сөйлейтін болған балалар. Жалпы осы Z ұрпағы деп айтамыз ғой, жалпы осы осындай ұрпақты тәрбиелеп отырған ата-аналарға қандай кеңес береді психологтар негізі? Қарым-қатынастың негізі кішкентай кезінен басталады. Өзіңіз ойлаңызшы, 3 жасар бала, 2 жасар балаға туылғаннан біз жыламасын деп телефон бере саламыз. Жұмысымды аяқтап алайын, тез-тез баланы демей отырса жыламаса болды деп. Яғни қарым-қатынастың негізі кішкентай кезінен балабақшадан басталады. Сол кезеңнен кейін баламен қарым-қатынасқа түсіп, баламен өмірдің қандай екенін ата-ана тікелей қарым-қатынаста болатын болса, бала гаджетқа мән береді, бірақ уақытымен. Көбінесе балалардан сұраймыз ғой, неге сен гаджетқа кетесің деген сияқты, ол жақты менің бүкіл әлемім, қарым-қатынасқа түсетін достарым, ортам бар. Не керек адамға? Қарым-қатынас керек. Сондықтан ол ата-аналарға айтатын нәрсе, дер кезінде баланың кішкентай кезінен осы мәселелерге дер кезінде. Меніңше қазір гаджет деген нәрсе баланың бір болашағын өзі айқындап беріп отырған секілді. Нұсқа. Енді онсыз елестетуде мүмкін емес пе? Әрине, әрине, әрине. Бала кезден, сәби кезден бастап, бастауыш сынып бар, оның арасында өтпелі кезең бар, одан кейін мына ОБТ, емтихан, тест сияқты нәрселер балаға әсер етпей қоймайды. Осы кезде ата-анаға қандай болу керек?
Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, актуалды тақырыптардың бірі ол қарым-қатынас, баланың жан дүниесінде не болып жатқан сұрау. Қазір сен емтиханға дайындалып жатырсың. Менен қандай көмек керек саған? Саған материалдық тұрғыда көмек керек па? Жоқ, мүмкін басқа бір курстарға жазылу керек па? Мүмкін саған қазір уақыт беріп, саған мүмкін ешқандай жаңағыдай кедергі жасамай тыныштық берейін деген секілді ата-ана баланың жан дүниесін сұрап отыратын болса, жаңадай бақылауға мүмкіндік болады. Осы кезеңнен жеңіл өтіп кетеді. Және кей жағдайда болады, әрине бала момын болып, жақсы болып, өсі мүмкін, тәрбиелі болып, өсі мүмкін, бірақ өтпелі кезінде барлық мінез құлқын көрсететін кездер болады. Әрине ондай жағдайда мамандарға жүгінген дұрыс деп ойлаймын. Білесіз кезіндегі психологиялық тәсілдер қазір жұмыс жасамайды ғой, мысалы кезінде жұрттың баласын мақтап солай өсірген ғой баланы, біз өзімізде солай өстік, ал қазір психологиялық тәсіл мүлдем басқа. Қазір балалар өздерінің күштеріне сенеді, қазір көптеген балалар өзінің күшіне сенген жақсы көреді. Мен нағыз азаматпын, немесе менің керемет потенциалым бар, мен соны жаңағыдай жүзеге асыруым керек, арман мақсаттарым бар деген сияқты алдына мақсат қою жағынан қазіргі балалар өте жақсы дамыған. Кез келген конкурстарға қатысып, кез келген олимпиадаларға қатысып, өзінің менін көрсете алады. Сонымен ерекшеленеді. Яғни әрдайым мақтап отыру керек пе? Мақтау қажет, қолдау керек, және баланың ең күші жететін жағына бағыттаған жақсы. Егер қазір енді жалпы біз, мен енді ата-ана емеспін ғой, бірақ қарап байқап жүрген кезде қасымда достарыма неше түрлі үйірмеге жазып тастаған. Баланың қабілеті бар ма жоқ па, әйтеуір мен балама көңіл бөліп жатырмын, болашағына деген кәдімгідей қарайласып жатырмын деп бүкіл үйірмеге жазып тастаған, бірақ ол жақтағы баланы қарамайды да, апарып тастайды, алып келеді. Бұл жағдай баладан сұрау керек. Мысалы, белгілі бір уақытта балаға ұнауы мүмкін, музыкаға бару, немесе музыка мектебіне бару ұнауы мүмкін, белгілі кезеңде бала айтуы мүмкін, жоқ, мен спортқа барсам екен деген секілді. Яғни ата-ана баланың ішкі сұраныстарын біліп отырған дұрыс. Егер де оны 10 жаңағыдай айтып жатсыз, өзіңізді үйірмеге жазып, оның 5-і қажетсіз болатын болса, балаға ешқандай пайда келмейтін болса, оған уақытын да, жаңа ақшаны да жаратудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұл жерде ата-ана мен баланың арасындағы компромисті шешім деп айтамыз ғой. Шешім қабылдау ол негізгі рөлді атқарады. Баладан сұрау, саған қазір не актуалды, неге барын келеді, не үйренгің келеді деген секілді. Енді сіздер орталықта жұмыс жасайсыздар ата-анамен. Жалпы ата-ана өзі жеке психологтарға бара ма? Бізді қазір қуантатын жағдай, біздің консультацияға келетін ата-аналардың көбісі қазақ ұлты. Бізді өте қатты қуандырады, өте дәстүрлі тәрбиеде өскен ата-ананың өзі келіп, мен дайымын өзіме жұмыс жасауға, балам үшін, өзім үшін дегенде біз өте қатты қуанамыз. Себебі психологтардың мәртебесін өскенін байқалады, яғни ата-аналардың сенімінің артып жатқанын біз байқаймыз. Әрине. Көбінесе қандай мәселемен келеді, мысалы, менің балам тұйық. Ең қазір актуалды тақырыптардың бірі ол баламен қарым-қатынас, немесе ажырасу кезіндегі ата-ананың баламен қарым-қатынасы. Бала екі ата-ананы да бірдей жақсы көреді. Мен осы ақпарат үнемі айтамын, бала екі ата-ананы ерекше жақсы көреді, қимайтын кездер болады. Сонда психологқа жүгінген кезде біз түсіндіреміз, қалай баланы қорықпай, еркін түсіндіру арқылы осы жағдайдан шешуге болады жолдарын. Немесе қазір бізде соңғы кездерде, әрине біз ауыр жағдайдағы балалармен жұмыс жасаймыз, көбінесе өзіне қол жұмсаған, суицидтік әрекеттер жасаған, селфарм деген секілді, ол ұзақ процесте жүргетін жұмыстар жалпы. Ана болсын, әке болсын, енді бұл идеалды прототип қой жалпы бала үшін. Ал мына бала кезден зейіні төмен, немесе гиперактивті балалардың ерекшеліктері бар, немесе тілі кеш шығып жатады, осындай балаларды қалай ерте байқауға болады, және алдын алуға болады? Негізі ерекше балалар деп айтамыз, диагнозы бар, немесе негізі оны бала бақшадағы психологтар дер кезінде байқағаны жөн. Себебі баланың тілі шықпай жатса, логопедке бару керек. Баланың оқу процесі барысында, жаңа тәрбие жүру барысында баланың білімі сәйкес келмей жатса, мысалы үшін баланың жасы 5-те, бірақ алып жатқан білімі 2 жасарға лайықты болатын болса, әрине дефектологтың көмегіне жүгінген жақсы. Арнайы мамандарға дер кезінде ата-ана соны мойындап, балаға зейін қойып, сол кезең өткізіп алмай, дер кезінде ақпарат алып, мамандарға жүгінсе, баланы құтқара алуға мүмкіндік бар. Өкінішке орай, біздің тәжірибемізде 10 жасар, 15 жасар балалар келеді. Осынша жыл бойы жұмыс жасалынған, баланың норма деп келіп, ең соңында нәтижеде балада диагноз болатын кездері болған. Сондықтан ата-аналарға өтініш, денсаулығына, баланың психикалық дамуына аса назар аударған дұрыс, себебі оның тұлға ретінде қалыптасуына ол бірден бір әсер ететін жол. Бала бақшадан назар аударылса. Ал мына ұстаз бен бала арасында не жетіспейді қазір?
Біріншіден, жас ұстаздармен, біз өзіміз байқамыша, жас жаңадан келген ұстаздармен балалар тез қарым-қатынасқа түседі. Себебі өздерінің жас ерекшеліктері сәйкес келеді, ұқсайды ғой. Жаңа трендтердің бәрін біледі, не қызықты, не актуалды екен. Әлеуметтік желідегі қызығушылықтар деп айтсақ болады, сол нәрсе қатты байланыстырады. Ал жас мамандарға не жетпейді? Тәжірибе жетіспейді, білім жағынан алатын болсақ, жаңағыдай уақыт жағынан айтатын болсақ, сол нәрсе жетіспеуі мүмкін. Ал ұзақ жылдар бойы жұмыс жасаған әрине беделді жаңағыдай өзінің деңгейі бар психологтарды айтатын болсақ, олар қарым-қатынас жасау барысында балалардың жас ерекшеліктерін кейде қарамау мүмкін. Менің 35 жыл стажым бар, мен керемет мамамын деген сияқты бала арасындағы мынау не деп айтсам болады, шектеулер болады да, бала сол себептен көп жағдайда ашылмайтын кездер болады. Бізге келіп айтатын кездері жиі байқалады. Мен өзім ашылып айта алмаймын үлкен пән мұғалімдеріме, себебі олар үлкен адамдар, мен олармен диалог құра алмаймын деген сияқты, яғни жас ерекшеліктерін де кейде әсер ететін байқалады. Бірақ мен өзім ойлаймын, кез келген диплом алған, өзінің маманың шебер болса, қандай жас болса да, баланың жүрегіне жолда болған мүмкіндік бар. Ең басы ол мұғалімнің жасында емес, ол оның тәжірибесінде емес, ең басы адамның қарым-қатынасында. Осы мектеп ұстаздарын айтып жатырмыз ғой, жалпы көп, мысалы, әлеуметтік желіден байқаймын, мысалы, баланы мектепке беру жасында психологиялық тұрғыдан айтып жатады. Ерте береміз ғой енді баланы біз. Ол мектепті бітірген кезде, аяқтаған кезде кәмелеттік жасқа толмай аяқтайды, яғни ерте жетілуі психологиялық тұрғыдан бұзылады деп. Сол жағына не айтасыз? Көп айтады, 6,5 жастан, немесе 7 жастан, 8 жастан деген секілді. Кәмелеттік жасқа толып барып аяқтаған дұрыс мектеп. Бұл жерде ата-ана негізі, мен өзім балабақшада жұмыс жасағанда байқайтынмын, кейбір ата-ана өзінің баласын ерте береді. Себебі бала балабақшада жүргенде жалға бастайды. Оқығысы келеді, білім алғысы келеді, келесі этапқа көшкісі келеді, баланы ол балабақша қалдырғаннан уақыты кетеді. Екіншіден баланың мотивациясы төмендей бастайды. Сондықтан баланың жеке ерекшелігіне байқау керек. Бала ұмтылып оқимын дейтін болса, ешқандай кедергі жоқ деп ойлаймын. Ең бастысы, қай кез ерте берудің қажеті жоқ, бала дайын болмаған кезде, жазуға қызығушылығы жоқ, жаңағы зейіні төмен, әлі ұзақ шоғырландыра алмайды, яғни ақпаратты дұрыс қабылдамайтын болса, яғни ол ерте деген сөз. Ал бала жасы 5-те болса да, 5 жарым, немесе 6-да болса да, ересек адамдар сияқты өзін ұстайтын балаларды көрдім. Сондықтан оларды дер кезінде мектепке жіберген жақсы, себебі бала ақпаратты тез қабылдауына байланысты мектепке барып білім алғанын дұрыс деп ойлаймын. Жаңа балабақша деп қалдыңыз ғой. Иә. Тәулік бойы жұмыс істейтін балабақшалар ашылу керек деп жатыр депутаттар. Оған сіздің ойыңыз қандай? Тәулік бойы бала негізі ата-анамен бірге болған дұрыс, себебі барлық уақыты таңнан сағат 8:30-да басталады, олардың уақыты 6-ға дейін балабақшада болған бала үйіне келгенде ата-анасын сағынып келеді. Ата-анасының махаббатына бөленген дұрыс деп ойлаймын баланың. 24 сағат, енді ол жақтың бағдарламасы білмеген екен, бұл сұраққа мен нақты жауап бере алмаймын. Жалпы өзім балабақшада жұмыс жасағанда балалар 6-дан кейін жаңағы үйлеріне қашқысы келіп, жаңағы ата-анасын сағынып, есікке қарай жәутеңдеп қарап, мені алып кетсе екен, ата-анам келсе екен деген секілді сондай ойда отырады. Яғни ол балаларға ата-ананың махаббаты қажет деп ойлаймын. Сіздер мектептен бөлек колледждерге де тренинг өткізесіздер, иә? Колледж студенттеріне? Біз кеңес беретін орталықпыз негізінен. Балабақшада, мемлекеттік ұйымдарда білім алушы балабақшаларға және мектеп оқушыларына 1-1 арасында және колледж студенттеріне қажет жағдайда ата-ананың сұранысы бойынша біз кеңестер жүргіземіз негізі. Ол жерде кеңестер мүлдем бөлек шығар. Әрине, студенттік кезде әрине ол махаббат сезімі, иә, жаңағыдай. Отбасылық өмірге баулу бар ма сондай тақырыптар? Әрине бар, әрине бар. Балаларға арнайы тренингтер өткізілуі мүмкін. Әсіресе біз енді студенттер колледждің кезінде 16-17 жасар балалар ғой, көбінесе әлі кәмелетке толмаған. Сондықтан оларға арналған арнайы эмоциясын, мотивациясын көтеруге арналған тренингтер ұйымдастырылады. Рахмет сізге студиямызға келіп біраз ақпарат бергеніңізге. Қадірлі көрермен, студиямызда қонақта болған Астана қаласы білім басқармасы психологиялық қолдау орталығы психологиялық жұмыс бөлімінің басшысы Элеонора Кошаналиева.